береді. Ең бастысы төрешінің сықырығы және алыстан бағытталған соққы және Покатило қорған шебіміз үшін тағы бір әдемі шабуыл беларустардың пайдасында. Қақпаға бағытталған соққы және гол. Бір қарағанда ешқандай қауіп жоқ сияқты көрінген еді. Әйтсе де біздің ойыншыларымыз 8-ші номердегі Павел Савицкийді шабуыл шебіне жіберіп қойған. Ол 13-ші минут өтіп жатқан сәтте допты алыс бұрышқа дәл көздеді. Бұл жерде қақпашы Покатилов та көмек қолын соза алған жоқ. Осылайша Қазақстан құрамасы өте қиын жағдайда қалып отыр. Ну, отличный удар удался 8-му номеру сборной Белоруссии Павлу Савицкому. Мяч так прямо в угол влетел. Видите, по сути, его никто не встретил. Выдвинулся на него Ульшин и неудачно это сделал, и уже Савицкий свисток не дал. И вот передача, выскакивает наш игрок. Еще удар. И спасает сейчас Беларусь мяч. Уже в пустые ворота был направлен он. Но оказался на месте Кирилл Премудров. Оказался на месте, но не на том, к сожалению. Угловой отправился подавать Лем. Мы пока смотрим еще раз момент. Вот первый удар. По-моему, сюда. Это... Да. Yeah, Лидия. Абзал Бесебеков. Ты из орнарного инера. Жатқан жоқ. Айтседе Казалстан бақталған соққа. Екінші соққа. Өкінші құрай. Бұл жерде 7-ші номердегі Илья Калинин. Бұл соққына дайындалмай жатыва қорындай салған. Нәтижесінде мүлде қиыс кетті. Ал алғашқы соққына орындаған, бұл жерде қателеспесем, Абзал Бесебеков, 11-ші номердегі ойыншымыз. Иә, Абзалдың орындауында алыстан бағытталған соққа айбаланға кіре берістен шірене тартқан екен. Бірақ қақпашы... Достаточно быстрый. Вот он перехватывает мяч. Входит штрафной? Нет, не входит. Нужно бить удар. И отлично играет, как вратарь белорусской сборной. 15-й номер Евгений Левин. А вот смотрим момент, как хорошо Бесебеков проскочил мимо защитника и пробил поворотом, но великолепно... Раз кижеген секілді. Қорған ше ойнауда қазір. Және қателік, және қателік команда капитана. Және соқ жасау керек. Гол! Қадырмен жанкерлер, бұл жерде команда капитана Бауыржан Исламхан қарсыластың қорған шебіндегі қателікті таза пайдаланды. Және қақпашымен жеке шығып, бұл жерде аса қиналмастан қақпашын алдап өтті. Есеп бірде бір. Сравняли счет наши футболисты. Ошибка белорусов на своей половине поля обернулась выходом Исламхана 1-1. И как он подсек мяч! Как он подсек мяч сейчас над вратарем сборной Белоруссии. Второй гол Исламхана в этом отборочном цикле. Айбалаңдағы ойыншылардың басына доба сырлатын болады. Және бұл жерде біздің командамыздың барлық ойыншылары қорған шебінде жүр. Қақпаға тағы бір гол соғылды. Бұл не сұмдық? Бұл не сұмдық деп айтуға толық негіз бар. Бар ойыншымыз алаңға келді, айбалаңға. Бірақ бір ойыншын жауып үлгермеген екен. Есеп 1-2 белорустар тағы алды. Да, но такие голы бывают раз в жизни, которые сейчас забил Максим Володько на украинский манер или Володько на белорусский. Пробивал он штрафный удар, мощно направил мяч в штрафную площадку. Вот кто здесь виноват? Но игроки не дотянулись. Не дотянулись, а Покатилов не рассчитал отскок. Может быть, выйти из ворот, он и дотянулся бы до мяча. А так, мне кажется, Покатилову нечего предъявлять претензии своим защитникам. 1-2. Не вывел на удар в лузу своего партнера. Вес. Ну, вы знаете, в таких случаях, конечно, нападение... Не жалко, айбаланда кажет еді. Ол ұзын бойлы ойыншыларымыздың бірі қақпаға жақын бұрышқа бағытталған соққа өте қауіпті шықты. Бірақ қақпадан қиыс. Өкінішті, 42-ші минут аяқталып келеді. Қадірмен жанкүйерлер, 1-2 біздің командамыз міне гол соғып есеп теңестірді деген сәтте артынша Белоруссия құрамасы. Что третий гол не пустить. Как сейчас было опасно наших ворот. Как было опасно. Ну и белорусы быстро бегут в оборону. Нашим нужно также быстро бежать в атаку. Полминуты еще играть. Покатило все никак не решит, кому же делать передачу. Вот просто выбивает он сейчас мяч на чужую половину поля. Исламхан. Итак, Исламхан разбегается. Передача. Удара не последовало. Хотя мяч подхватили наши футболисты. Еще один навес. Удар по воротам. Бил Абзал Бейсебеков. И мяч
перелетает перекладину. Абзал Бейсебеков номер 11, центральный нападающий. На флангах действует справа номер 15 Виталий Ли. И слева, делавший эту передачу, 7 номер Илья Калинин. Главный тренер сборной. Технически, я имею в виду, конечно же. Здесь нужно перехватывать мяч. Сариев ошибается на ровном месте. Входит в штрафную площадку белорусский игрок. Делает пас назад, и оттуда уже следует удар. На наше счастье, мяч проходит мимо. В борьбе с двумя игроками мяч сохранил, но без продвижения вперед. Передача Левина. Скидка. Скидка не туда. Не туда. Мяч у наших футболистов остается. С лету был нанесен удар. Это Ли попробовал таким образом пробить, но на месте оказался Владислав Василючек. Вот, Ли останавливает мяч одним движением. Виталий Ли. Брак бүгін Владислав Васильевичек тақателі сұру қиынның қиына. 20-шы номердегі Юрий Ковалев Солигорскінің шахтері сапында өнер көрсететін ойыншы алаңға шығатын болады. Әзірге ойыншылар бұл жола Исламхан Доптайы баланға бірден жеткізе қойған жоқ. Міне екін пас беру арқылы жеткізген. Және қараңыздар қандай қауіпті сәт. Правый край обороны белорусов Давид. Там играет Анюкевич. Удар по воротам. Жаль, что не всех выпустил мяч сейчас вратарь. Астра Бермекши, 70 номерде команда капитан Айваланга кірген сәтте жасаған. Жолымыз болды. Айтседе бұрыштама доба. 20-шы номердегі Ковалев қазір қақпаға сәл жақын болғанда бос қақпаға доп соғатын еді. Я Белоруссия құрамасының ойыншылары физикалық дайындықтары өте тамаша екендігін көрсетуде. Қазақстан ұлттық құрамасының ойыншылары... Бейне бір ал, мына бір қателік қазір түптік жоқ. Покатилов бұл жола бізді сақтап қала білді. 7-ші нөмірдегі капитан Быков өзіне берілген допты асырған болатын. Алибек Аяғанов сол қанаттан допты ала білді. Бір ойыншыны алдап өтті. Айбаланға асырылған пас. Қақпаға соққы бақтау Абзал Бейсебековте мүмкіндік бар. Алыстан бақталған соққы қақпадан биік кетті. Қақпадан биік кетті. Әлі уақыт бар. Әлі уақыт бар. Алла Рине Василючек енді асықпайды. Өте тамаша жоғар деңгейлі ойын өткізген Василючек қазір су ішіп алуды дұрыс деп шешкен екен. Допта ойынға қосудың алдында ойын жүріп жатқандығы белорусиялық қақпашының есіне де кіріп шықпайтындай. Міне қараңыздар, асықпайды сары.